10 қыркүйекте Түркия астанасы Анкарада 102 бейбіт тұрғынның өмірін қиған лаңкестік шабуылға байланысты тергеу амалдары жалғасуда. Өткен аптада полиция бұл қанды қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 11 адамды ұстаған болатын. Анкара сотында 6 кісінің ісі қаралды. 4 күдіктіні тұтқынға алып, екеуін еркіндікке жіберу жөнінде шешім шығарылды. Ал қарапайым халық республика тарихында бұрын-соңды болмаған алапат жарылысты жасаған қылмыскерлердің заң алдында қатаң жазаланды. Оны тағатсыздана күтуде. Әуе соққысы 40 содырдың көзін жойды. Әуе шабуылынан Ирак пен Левант лаңкестік ұйымының 40-қа жуық содырының көзі жойылған. Шабуыл Хама провинциясында болды. Сириядағы адам құқығы мониторингі орталығының мәлімдеуінше, соққы содырлардың астанасы саналатын Ракка қаласынан шыққан 16 автокөлікке бағытталған. Алайда лаңкестерге қарсы әуе соққысын кім жасағаны белгісіз. Қазірде олармен халықаралық коалиция мен Башар Асад әскерін жақтаушы Ресей әуе күштері күресуде. Швейцарияда жексенбіде өткен парламент сайлауында оңшыл ұлттық партиясы жеңіске жетті. Олар ұлттық кеңестегі 200 мандаттың 65-ін жеңіп алған. Саясаткерлердің айтуынша, аталмыш партияның жеңіске жетуіне Еуропадағы келімсектер дағдарысы себеп болды. Өйткені жеңімпаз партия кедендік бақылауды күшейтіп, Швейцарияның бейтарап қалпын сақтап қалуды ұстанған. Өткен тәулік ішінде қазақстандық шекарашылар мемлекеттік шекараны заңсыз кесіп өтпек болған 9 азаматты ұстады. Еліміздің оңтүстігінде орналасқан Сарыағаш шекара отрядына қарасты Дархан шекара заставасының наряды шекараны қоршауын бұзып, Өзбекстан жаққа өтуге әрекеттеніп жатқан бір азаматты байқайды. Оның ізіне түсіп ұстаған кезде тағы да 7 сыбайласы тым-тырақай қаша жөнелген. Ұсталғандардың барлығы Өзбекстан азаматтары болып шықты. Қорғас шекаралық бақылау отрядының аумағында халықаралық сауда аумағынан біздің елімізге қарай келе жатқан 1982 жылы туған Маржан есімді азаматша ұсталды. Шекарашылардың күдігі бекер болмай шықты. Аталған азаматша киімінің ішінде, нақтырақ айтқанда денесіне жапсырып, Қытайда жасалынған 15 ұялы телефонды контрабандалық жолмен алып өтпек болған. Тиісті тексерулер жүргізіп, шешім қабылдау үшін азаматша телефондармен бірге Алтынкөл кеден бекетіне тапсырылды деп хабарлайды Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің баспасөз қызметі. Жамбыл Жабаевтың туғанына 170 жыл толуына орай ақынның есімімен аталған жаңа туынды оқырманға жол тартты. Кітап Санкт-Петербург қаласында 2-ші дүниежүзілік соғыс тақырыбына арналған халықаралық конференция аясында таныстырылды. Еңбектің авторы белгілі тарихшы Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетінің ректоры Ерлан Сыдықов. Жамбыл кітабы ТМД және Еуропа тарихшылары мен саясаткерлерінің алдында көпшілік назарына ұсынылды. Күн сайын қалалық ішкі істер бөлімінің қабылдап тарату бөліміне 20-25-тен астам қаңғыбас түседі. Көбісі ішімдікке салынғандар мен құжаттары жоқтар. Алайда тәртіп сақшыларының айтуынша, олардың 30%-дан астамының үй жайы мен бала-шағасы бар. Ал ішімдікке салынып кеткендердің басым бөлігі ауылдан қалаға жұмыс іздеп келгендер. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ерен еңбегімен көзге түскен қызметкерлері марапатталды. Құтқарушылардың мерекесіне арналған салтанатты жиын Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияда өтті. 30 қызметкерге облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Жұмағазиев медальдар мен алғыс хаттар тапсырды. Адалдықтарыңыз үшін алғысымды білдіре отырып, алдағы уақытта да біздің халқымыз бен мемлекетіміздің игілігі үшін азаматтық қорғау жүйесінің тиімді дамуына ықпал ететіндеріңізге сенім артамын. Дендеріңізге сау, қызметте табыс, жанұяларыңызда аманшылық пен жақсылық тілеймін. Құрметпен Ақтөбе облысының әкімі Ерлік Сапарбаев. Енді осы және өзге де ақпараттар легімен www.rktv.kz сайтынан оқып біле аласыздар.